Ассалаумағалейкум, YouTube көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бізде қазір көптің сұранысы бойынша Каспийде ананы жекеге шығып, заттарын сұрайды, қалай салу керек, соны сұрайды. Сосын менен көбінесе сұрайды: сізде жеке курс ашпайсыз ба, жеке курс қалай оқимыз деп сұрайды көбінесе. Бүгінгі тақырып: жеке курс бағасы қанша болады және де оны кімдерге оқытамыз, сол жайлы болатын болады. Алдағы видеоны міндетті түрде жіберіп алмаңыз және де осы видео барлығынша таралуына көмектесіңіз. Достар, біз осыған дейін, міне, бүгін Каспи курс туралы болады, бірақ бізде осыған дейін Каспи курс нольдан қалай бастаймыз, қалай товар салу керек, бәрін видеоға салып жүрміз YouTube каналға тегін бәріңізге. Жекеге шығып сұрайды маған: мынаны істеп бересіз ба, ақшаңызды төлеп берейік, или жеке курс бар ма, жаныңызға барып үйренсек бола ма деп. Көп сұрақтар, көп сұраныстар ие болғандықтан, біз енді курс ашып жатырық. Курстың бағасын қазір соңына қарай айта кететін боламыз. Достар, міне, YouTube каналдан тура сіздер сияқты көріп, менде келіп қазір оқып жатқан балалар бар. Практика жүзінде істеген бөлек и видеода істеген бөлек. Практика жүзінде бәрін көрсетеміз, қалай істеп жатырық біз, қалай система не, қалай жүріп жатырық, қалай бәрін істейміз, соның бәрін көрсететін боламыз. Біздің курс қанша тұрады, оның ішіне не кіреді, оның бәрін толығырақ қазір айта кететінбіз. Давай. Достар, біздің курс қанша тұрады және де оның ішіне не кіреді? Біздің курсқа нольдан бастап, вообще компьютерден хабары болса болды, Каспийда ИП-сы жоқ, және де Каспи Пэй жоқ, Каспи магазин жоқ, ешқандай зат жоқ, бірақ компьютерде хабары бар и товарда кішкене біледі, сондай адам болса болды. Бәрін нольдан бастап, ИП-сын ашып және де Пейін ашып, Каспи магазин ашып, бәрін оның басында үйретіп береміз. И одан кейін қалай келеді, Каспи магазинге қалай товар салады және де оны қалай продажаны үлкейтеді, сосын Каспи магазинде настройканы қалай жөндейді, соның бәрін үйрететін боламыз. Оның бәрін андай нені емес, сразу емес, былай тез үйретпейміз. Және біз 3 күн сайын келіп тұрасыз осы жаққа, біздің адрес бойынша, Халық Арена жақта тұрамыз. Біздің адрес осы жаққа келесіз, үйретеміз. Күніне 2 сағат, 3 сағат үйретеміз. Одан ары қалғыңыз келсе, біздің жанымызда жүріп, әрдайым осы жерде жүріп үйреніп алсаңыз болады. Достар, бізде басқа, мысалы, Каспи осы сатып жатыр ғой курстар, нелерімізді, осылардан, олардан қандай ерекшелігіміз бар бізде? Бізде біріншіден гарантия бар. Гарантия неге? Сіз тура менің айтқанымды бірге бір істесеңіз, осы жаққа келіп үйренсеңіз, мен сізге 100% гарантия беремін: сіз бір айдың ішінде табыс тауып уже шығасыз. Кемінде 100 000 или 100 000-нан жоғары табыс тауып кетесіз. Оған 100% кепілдік беремін. Тура менің айтқанымды менімен бірге, менің қасымда жүріп, бірге бір істесеңіз болды. Ол не үшін 100% кепілдік? Мен өзіме сондай, өзіме уверен айтып тұрмын, өйткені жанында балалар істеп жатыр, сол балаларға үйреттім. Ол балалар уже оборотын алып, айына миллион істейді, біреулер 500 000 істейді, біреулер 200 000, солай кетіп жатыр. Уже мен көзім жетті, қанша баланы үйреттік, солай уже өзі оборотын алып, үлкен бір дәрежеде жетіп жатыр. Сол үшін мен кепілдік беремін деп айтсам болады міндетті түрде. Осы видеоны көріп жатқан адамдар болса, қазірден бастап жеке курсқа жазылсаңыздар болады. Курстың бағасы қанша болады, қазір айтатын боламыз. Бізде курстың бағасы қанша? Мысалы, көп жерге кірсеңіздер, қазір реклама көп қой: Каспи үйретеміз, нольдан бастап қалай үйретеміз, поставщиктер номерін табамыз деген. Бізде де тура солай система, бірақ бізде өте жүйеге ие и практика жүзінде бәрі, бағанағы айтқандай, гарантия. Мысалы, рекламаға кірсеңіз, 150 000 теңге ең арзаны, 150 000-нан 500 000 теңгеге дейін барады, үйретеміз сондай. Ал бізде өте ана қарапайым адамға қолжетімді бағамен 50 000 теңге біздің курстың бағасы. Келіп оқып, сондай осы 100% кепілдікпен оқып үлгеріп қалыңыздар. Басқалардан ертерек бастау үшін. Дәл осы видеоны қазір көрдіңіз да, қазір астына комментарияға жаза кетіңіз, номеріңізді қалдырып кетсеңіз, біз өзіміз міндетті түрде хабарласатын боламыз сізге. Достар, енді сіздерде мынандай сұрақ болатын шығар: менде товар жоқ, не сататынын білмеймін, қай жерден алу керегін білмеймін десеңіз, мен өзім сізге не сататынын айтам, және де қалай сату керек жобасын бәрін өзім көрсетем. Өзім бәр товарды салғызып, сол товардың оптовый бағасын айтып, и қаншадан сатуға болады, қанша пайда келетінін сізге бәрін көрсетіп, көзіңізше бәрін істеп берем. Осы менің кепілдігім, сіз 100% істеп кететініңізге. Сосын бізде кімдерге тегін, вообще ақша алмаймыз, 100% ақша алмаймыз, 100% тегін үйретеміз. Ол кімдерге, оны келесі видеода айтатын боламыз. Қазір егер үйренгіңіз келсе, осы комментарияның астына міндетті түрде номеріңізді жаза кетіңіз. Мен үйренгім келеді, номеріңізді қалдырып кетіңіз, біз сізге міндетті түрде хабарласатын боламыз. Ассалаумағалейкум рахматуллахи баракат. Келесі видеода кездескенше.